Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Көп жерде неке қиылып жатқан уақытында жаңағы ерлі зайыптының аналары, әпкелері, немесе апалары келіп айтады да бізге: "Балам, біздің дәуірде мәһір жоқ еді, соңғы уақыттарда бұл хит болды. Неге?" дейді. Мысалы, менде анам 94 жылы келін болып түскен болса, мәһір айтылған. Яғни шариғат бар жерде әрдайым мәһір айтылған. Біз Совет одағынан шыққанымызға көп болған жоқ. Соның үшін ол дәуірлерде мәһірді білетін имамдардың аздығы да болуы мүмкін. Бірақ та айтқымыз келген мәселе, мәһір деген бұл некенің шарты емес, некенің нәтижесі болады. Яғни ерлі зайыпты үйленгеннен кейін ажырасу нәтижесінде немесе өлім болған жағдайда мәһір мәселесі ортаға шығады. Мәһір екі түрлі болады. Біреуі неке қиылып жатқан уақытта берілетіні, екіншісі неке қиылғаннан кейін белгілі бір мерзім 6 ай, 7 ай, 2 жылдан кейін берілетін мәселе болады. Енді мәһір дегеніміз есе ең кемі 10 дирхам болады деп айтылады. 10 дирхам күміс ақша болып айтылады. Соның көлемінде біз ақшалай беруіміз керек. Яғни жалпақ тілмен айтқанда, бір әйел кісінің 3 ай идда күткен уақытында тұратын жері, ішіп жемін төлей алатындай бір дүниесі болса, бұл мәһір болып есептелінеді. Мәһірдің кемі бар 10 дирхам, бірақ шегі жоқ болып есептелінеді. Бірақ та мәһір сұралған уақытында некеде күйеудің, яғни үйленіп жатқан еркектің жағдайына да қаралу керек. Гелик алып бер делінді, бала айтты, алып бере алмаймын деді. Олай болса қалыңдық ол айтқан мәһірін кішкене түсіреді. Ауди алып бер дейді, алып бере алмаймын деді. Ең соңына не қылды? Приор алып бер деді, алып беремін деді. Сонымен бұл мәһір болып есептеледі. Яғни мәһірдің жоғарысында шек жоқ, бірақ та үйленіп жатқан жұбайының жағдайына да қарауы тиіс болып есептелінеді. Енді бұған біздің дәлелімізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жанына Али радиаллаху анху келіп, қызы Фатиманың некесін сұраған уақытта сен мәһір алып кел деді. Сонда Али радиаллаху анху айтты: "Менің сататын, алатын, немесе қалтамда жинап қойған бір ақшам жоқ" деді. Сонда Хутами деген үстінде сауыты бар еді Али радиаллаху анхуды, соны бер, немесе соны сатып ақшасын бер, бұл да Фатиманың мәһірі болады деп айтты. Және де сахабалардан бір кісі үйленейін деп жатқанда мәһірге не бересің деді. Білмеймін деді. Үйіңе бар да бір зат алып кел, ол да бұл қыздың мәһірі болсын деді. Үйіне барды, Алланың елшісі үйде алынатын, сатылатын ешқандай зат жоқ деді. Үйіңе бар да темірден бір жүзік болса да алып кел, мәһір қылып берейік деді. Және келді, үйде ештеңе жоқ деген уақытта сен Құран жаттағансың ба деді. Жаттағам деді. Жаттаған Құраныңды үйретемін деп мәһіріңді айт деді. Яғни өзінің еңбегін өткізетін уақытын әйеліне Құранды үйретіп мәһір қылып алды. Бұдан біз не шығарамыз? Мәһір некенің уәжібі. Егер уәжіп болмағанда еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қандай да бір некеде мәһір керек емес деп естемей қоятын еді. Енді мынаны айтайық. Неке көрінісі бар алдымызда. Қалыңдық бар, күйеу бала бар, куәгерлер бар, имам бар. Неке қиылды. Бірақ қиылған некеде мәһір айтылмады. Не болады? Бұл қыз ешқандай мәһір алмайды ма? Немесе біздің аналарымыз, апаларымыз бір уағызымыздың комментариясына жазып қойыпты да: "Балам, біздің дәуірде қайда ең?" дейді. Біз туылмаған ек қой ол дәуірде. Енді бірақ бұл мәселені айтып өтейік. Сіздің некеңізге 30 жыл болған, 20 жыл болған, бірақ некеңізде мәһір айтылмаған болса да, ол әйел кісінің мәһір алуға құқығы бар. Қалай болады? Бұған шариғатта мәһір мисл деп айтылады. Яғни қазіргі уақытта өзінің әке жағындағы рулас қыз туысқандары күйеуге тиіп жатқан, мәһір айтылып жатқан. Сол қыздардың 4-5-еуі жиналады. Мысалы, өзіңізбен рулас болған жас қазір күйеуге тиген, бірақ мәһір айтылған 5 қызды алдыңыз. Біреуінің мәһірі 300 мың теңге, біреуінікі 200 мың теңге, біреуінікі 500 мың теңге, біреуінікі 600 мың теңге. Барлығын қостыңыз, 1.200.000 теңге шықты, 5-ке бөлдіңіз. Шыққан ақша сіздің мәһіріңіз болып есептелінеді. Не үшін? Сіз неке барысында айтпадыңыз, бірақ күйеуіңіздің мойнына ол қарыз болып бітті. Күйеуіңіз ол ақшаны сізге бермейтін болса, қайтыс болып қалатын болса, немесе ажырасқан уақытта оны бермейтін болса, қиямет күні ер адамның мойнына әйеліне қарыз болып бұл бекітіледі. Соған біздің уақытымызда айтылмады, бізде мәһір болмады деген сөз бұл есепке жатпайды. Мәһір деген сөз айтылса да айтылмаса да әйел кісіге берілуі тиіс, әйелдің құқығы болып есептелінеді. Және де ажырасу мәселелерін тоқтату үшін,
ажырасуларды азайту үшін басқа елдерде махрды өте үлкен деп сұрайды. Ер адам ажырасайын деп жатса, ана махрды беру керек, соның үшін ажыраспай ақ қоя салады. Бұл да біздің махр мисл деген бір амалымыз болып есептелінеді. Сондықтан махрын ала алмағандар, махр мисл деген нәрсе бар екен, біздің орташа құнымыз былай екен, бұл ақшаны сіз маған беруге тиіс екенсіз деп күйеулеріңізге ескертіп қойсаңыздар болады.